Жеріңізге қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте дәмді, үй жағдайында қолжетімді ингредиенттермен тез дайындалатын торттың рецептімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, жанында қоңырау белгісін басыңыздар. Алдымен бисквитіміз пышный болып көтерілу үшін 5 жұмыртқамыздың ақ сары бөліп алдық. Ең алдымен жұмыртқамыздың ақ миксердің шай жылдамдығынан бастап көпіргенше миксерлеп алатын боламыз. Содан соң секерімізді аз-аздан сала отырып, миксердің шай жылдамдығынан бастап тағы да миксерлейтін боламыз. Міне біздің өте әдемі, аппақ мамықтай меренгімізді дайын болды. Ыдысты төңкергенде түспейтіндей. Біз келесі кезекте жұмыртқаның сарысын ыдысымызда араластырып алып, осы меренгіміздің үстіне құятын боламыз. Содан соң ыдысымызда жаймен араластырып алатын боламыз. Содан соң алдын ала електен өткізілген ұнымызды аз-аздан сала отырып араластыратын боламыз. Мен бір қалыпта массамды араластырып алдым. Келесі кезекте қалыпқа орналастыратын боламыз. Қалыпты алдын ала жабысып қалмас үшін майлап алдым. Бисквитімді қалыпқа бір тегіс етіп орналастырып алдым. Келесі кезекте қызып тұрған пеште 170 градуста пісіріп алатын боламын. Келесі кезекте бисквитіміз пісіп жатқан кезде мен корждарымызға крем дайындап алатын боламын. Менде өте қарапайым крем. Ең алдымен ыдысымызға 300 грамм қаймақты салып алатын боламын. Содан соң келесі кезекте осы қаймамыздың үстіне сгущенный молоконы құятын боламыз. Дәміне қарай, қалауыңызға қарай құя берсеңіздер болады. Және де қарапайым венчикпен араластыратын боламыз. Міне біздің бисквитіміз де дайын болды. Өте пышный болып шықты. Келесі кезекте формамыздан босатып алатын боламыз. Және де бисквитіміз осылай бөлме температурасына суып жатқан кезде осылай төңкеріп қойсаңыздар, пышный болып сақталып тұратын болады. Келесі кезекте бисквитіміз суыған соң бисквитімізді бір тегіс қылып ортасынан бөліп алатын боламыз. Міне біздің бисквитіміздің ортасы осындай болып шықты. Келесі кезекте біз бисквитімізге кремімізді жағып, бисквитімізді жинақтайтын боламыз. Содан соң алдын ала турап дайындап алған кез келген жеміс-жидекті салсаңыздар болады ортасына. Содан соң екінші коржымызды жабатын боламыз. Креміміздің сұйық болған ештеңе етпейді. Сіңіп тұруына жақсы болады. Керісінше өте дәмді болып, сіңіп тұруына жақсы болады. Содан соң бетін құлпынаймен сәндеп шығатын боламын. Міне біздің өте дәмді әрі жұмсақ тортымыз да дайын болды. Рецептін ұнаса лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар.